Ақтөбеде мектеп формасына көнбей бастарынан орамал шешкісі келмеген оқушылар бір ай бойы сабаққа қатыспаған. Оқу бағдарламасынан қалып қойған 6 сынып оқушыларын ұстаздар енді каникул кезінде оқытуға көшіпті. Кінәсіз балалардың білімін нашарлап кетпес үшін осындай қадамға барған мектеп басшылығы бұдан былай жалпыға ортақ талапқа көндікпеген ата-аналардың үстінен хаттама толтырып, істі құзырлы органдарға жолдамақ. Қызымызды басындағы орамалмен мектепке қабылдамады деген ата-аналар балаларын бір ай бойы мектепке жібермеген. Олардың айтуынша балалардың өздері жаулықсыз жүргісі келмейді. Конституциялық құқығымызды бұзды деген мектеп басшылығын сотқа да беріпті. Бастарына түсе оу алам деп алаңның естеріне алады. А бірақ алаңның бұйрығына қарсы келетті. Өзі орындамасаны бұрудың орындағанына енді ол. Ақшам жоқ деп айтқан жоқ. Ауыстыр дедім, ауыстырдық. Басындағы банктің орнына тек бір жапырақ үшу керек. Мектептің үстінен сотқа арызданған атана артынша екі жақты келісімге келіп соттағы арызын қайтып алған. Қазір оқу бағдарламасынан қалып қойған оқушыға ұстаздары демалыс кезінде қосымша сабақ беріп жатыр. Сондай-ақ балалардың болашағына алаңдаған мектеп басшылығы оқушылардың орамалмен келулеріне рұқсат беріпті. Тек орамалды мектеп формасына сәйкес түске ауыстыруларын ғана сұраған. Дегенмен бұл қадамымыз уақытша ғана дейді. Тек бағдарламадан қалып қойған жағдай болып тұрғандықтан біз оларға орамал мен кимешекпен, яғни қызыл түске ауыстырғаннан біз оларға қадам жасап тұрық. Бірақ біз әлі де жұмыстанамыз. Білім министрлігінің қаулысы бойынша барлық мектептерде оқушылар бірыңғай формамен жүруі тиіс. Ал дінге берікпіз деген ата-аналар көбіне мұғалімдердің ескертпесін балаға жасалған қысым деп есептейді. Ал осы екі ортада қалған мектеп енді айтқанға көнбейтін ата-аналардың ісін хаттама толтырып құзырлы органдарға жібереміз деп отыр. Жанар Қожанова, Бағдат Баймурзин, Информбюро, Ақтөбе облысы.